Саламатсыздар ма? Ғылыми зерттеу әдістері мен ұйымдастыру пәні бойынша номері 4-ші дәріс. Дәріс тақырыбы ғылыми зерттеу жұмыстарын дайындық кезеңі. Бүгінгі дәріс тақырыбында қарастырылатын тақырыптар олар ғылыми зерттеу жұмысының тақырыбы, ғылыми зерттеу жұмысын жоспарлау әдістемесі, ғылыми ақпараттық негізді көздері және ғылыми зерттеу қызметі тиімділігін халықаралық критерийлері. Ғылым саласындағы жоспарлау бұл қоғамның қажеттіліктерін ескере отырып, ғылыми зерттеулер мен әзірлемелердің мақсаттарын іргелі және басым қолданбалы бағыттарын таңдау процесі. Жоспарлаудың маңызды мақсаты инновациялық үдерістерді дамытуды, ғылымның тиімді жұмысын істеуді қамтамасыз ету үшін материалдық, қаржылық және кадрлық ресурстарды, мүмкіндіктерді анықтау болып табылады. Экономикалық реформа барысында біздің елімізде экономиканы жетілдіру мен ғылыми техникалық прогресті басқарудың түбегейлі жаңа тұжырымдамасы әзірленді. Бірінші сол мемлекеттік. Орталықтардың жоспарлауын ғылым және техниканы дамыту, ғылыми техникалық прогресті мемлекеттік қоғамдық реттеуге көшу. Екіншісі заң шығарушы органдардың атқарушы билік пен ғылыми техника қоғамдықтың ғылыми және техниканы басқарудың барлық деңгейлерінде маңызды шешімдерді әзірлеу және қабылдау қатысуы және тығыз өзара іс қимылы инновациялық үдерістердің қызметін ұйымдастырудың және үлестірудің тиімді құралы ретінде нарық қатынастарды белсенді пайдалану, идея, зерттеу, техника, өндірісті іске асыру және маркетинг. Және үшіншісі ол ғылыми техниканы дамытудың іргелі және басым бағыттарын талдау мен таңдаудың тиімді тетігін қалыптастыру. Жоспарлау тиімді зерттеуді ұйымдастыру үшін маңызды. Ғылыми зерттеу ұйымдары мен білім беру мекемелері мақсатты кешенді бағдарламалар, ұзақ мерзімді ғылыми және ғылыми техникалық бағдарламалар, шаруашылық шарттар және зерттеуге тапсырыс берушілер ұсынған өтінімдер негізінде жұмыс жоспарланатын әзірлейді. Ғылыми зерттеу және білім беру мекемелерінде ғылыми зерттеу жұмыстарының тақырыптары бойынша жұмыс бағдарламалары мен олардың орындаудың жоспар кестелері жасалынады. Монографияларды, оқулықтарды, оқу құралдары және дәрісті дайындау кезінде осы жұмыстардың жоспар проспектілері алдын ала әзірленеді. Жұмыс бағдарламасы зерттеудің жалпы тұжырымдамасын оның соның мақсаттары мен гипотезаларына сәйкес баяндау ол әдетте екі бөлімнен тұрады: әдіснамалық және рәсімдік. Әдіснамалық бөлім көп тұрғанымыздай келесі мәселеде қамтиды. Бірінші мәселені немесе тақырыпты тұжырымдау, зерттеу объектісі мен мәнін анықтау, үшінші зерттеудің мақсаты мен міндеттерін анықтау, төртінші негізгі ұғымдарды түсіндіру және бесінші жұмыс гипотезасын тұжырымдау. Әрқайсысына енді жеке-жеке тоқталатын болсақ, мәселені яғни тақырыпты тұжырымдау бұл шешімді талап ететін міндетті анықтау, әлеуметтік және ғылыми мәселелер бұл, әлеуметтік мәселе бұл қоғамдық жүйені немесе оның жекелеген элементтерін дамытудағы қарама-қайшылық болып табылады. Ал ғылыми мәселе бұл қоғамның қажеттіліктері мен оларды қанағаттандыру жолдары мен құралдарды білмеу туралы білім арасындағы қарама-қайшылық болып табылады. Зерттеу объектісі бұл қарама-қайшылық қамтитын және сол мәселелік жағдайды тудыратын әлеуметтік құбылыс, яғни процесс. Зерттеу пәні бұл тәжірибе мен сол теорияның тұрғысынан маңызды қасиеттері, жақтары, объектінің ерекшеліктері болып табылады.
Зерттеудің мақсаты мен міндеттерін анықтау, зерттеудің мақсаты оның соңғы нәтижеге бағытталған жалпы бағыты. Зерттеудің міндеттері зерттеу процесінде шешуші талап ететін нәрсе. Ғылыми мақсат бұл кооперативтік несиелендірудің теориялық әдіснамалық негіздерін әзірлеу болып табылады. Бұл мақсаттарға бірнеше осындай міндеттер қойылады. Бірінші сол шаруашылық жүргізудің жаңа жағдайларына кредиттік кооперацияның теориялық негіздерін құрастыру. Екінші шетелдегі және ресей кредиттік кооперациясының даму салыстырмалы бағалау. Үшінші кредиттік кооперативтердің қаржы ресурстарын қалыптастыру әдістемесін әзірлеу болып табылады. Негізгі ұғымдарды түсіндіру, негізгі ұғымдардың мәнін түсіндіру, түсіндірудің теориялық және эмпирикалық интерпретациясы бар. Теориялық түсіндіру интерпретацияланатын ұғымдардың маңызды қасиеттерінен қарым-қатынасына олардың басқа ұғымдармен байланысын ашу жолымен логикалық талдау болып табылады. Ал эмпирикалық интерпретация бұл негізгі теориялық ұғымдардың эмпирикалық мәндерін анықтау, оларды байқалатын фактілердің тіліне аудару. Ұғымды эмпирикалық түсіндіру бұл ұғымның мазмұнының белгілі бір маңызды белгісін көрсететін және өлшеуде болатын көрсеткішті табу. Гипотеза тоқталып болса қандай да бір фактілерді, құбылыстар мен процестерді түсіндіру үшін ұсынылатын ғылыми болжам ретінде зерттеу есептерін табысты шешудің маңызды құралы болып табылады. Жұмыс сол бағдарламасының рәсімдік бөлімі зерттеудің принципі жоғары және эмпирикалық материалды жинау мен талдаудың негізгі рәсімдерін баяндау болып табылады. Ғылыми зерттеудің негізгі кезеңдері зерттеу жоспарына немесе жаңағы бағдарламасына деп жатамыз, күнтізбелік мерзімдерге, материалдық шығындарға сәйкес келу үшін жұмыстарды орындаудың жұмыс жоспары, яғни жұмыс кестесі жасалынады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.